Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қаламызда көп қабатты тұрғын үй шатырының үстінде жайбарақат отырған бір топ жасөспірім елді шошытты. Мұндағы тұрғындар шатырға шығатын есіктің мүлде жабылмайтынын айтады. Қарағанды облысында ата-аналардың балаларына екпе жасатудан бас тартуынан туберкулезге шалдыққан бүлдіршіндердің саны артқан. Жыл басынан аймағымызда 3 бүлдіршін алдын алу шарасы жасалмағандықтан өкпе дертіне шалдықты. Аймағымызда қасиетті орындар жетерлік. Бүгінде Сакралды Қазақстан бағдарламасына облысымыздан республикалық деңгейдегі 19 нысан ұсынылды. Қаламызда шатырдың үстінде жайбарақат отырған бір топ жасөспірім елді шошытты. 16 қабатты тұрғын үйдің төбесіне ашық тұрған есік арқылы шыққан. Жалпы мұндағы тұрғындар шатырға шығаратын есіктің мүлде жабылмайтынын айтады. Сол себепті де биік үйдің төбесіне шығып алатын балалардың әрекетіне етіміз үйренді дейді. 16 қабатты үйдің ең басына шығып, қасқатар тізіліп отырған мына экстремал балалар ақыры ұстатпай қашып кеткен екен. Тұрғындар жасөспірімдердің басқа аулада тұратындарын айтады. Ал бір сағат бойы балконның күн қағарында отырған балалардың өміріне пәтер иелер кооперативінен гөрі тұрғындар қатты алаңдайтын секілді. Өйткені тәулік бойы ашық тұратын шатырларды бекітіп, қадағалайтын адам жоқ дейді. Упадут все трупы, 3 трупа было вчера. Если ветер, что, не думаю, прямо на козырьке. Не закрывает, видать, люки или что, я не знаю, и постоянно видели. Тұрғын үйдің шатырына шығу үшін 16 қабатты жаяу бағындырғанымыз болмаса, басқа ешқандай кедергі жоқ. Төбеге мінемдеушілерге есікте айғара ашық тұр. Ал шатырға шығатындар мына жазбаларға қарағанда кәмелеттік жасқа толмағандар болуы мүмкін. Тұрғындар сөзінше, бір топ бала мұнда кешкі уақыттарда көп жиналады екен. Ал дауға қалған тұрғын үйге қызмет көрсететін пәтер иелер кооперативінің өкілі шатырлардың есіктері ашық тұрғанын жасырмайды. Тіпті жасөспірімдердің төбеге шыққанын бес саусақтай біліп отырғандар балалардың шамамен 100 метр биіктіктен құлап түспесіне де кепілдік бермейміз дейді. Я не могу. Біз ешқандай кепілдік бере алмаймыз. Шатырлардың есіктеріне бірнеше рет құлып салған болатынбыз, бірақ бәрін жұлып алады. Дегенмен пәтер иелер кооперативі бір аптадан бері ашық тұрған шатырдың есігін бүгін ғана бекітуге кірісті. Бұдан басқа жабылмаған тағы 2 есік бар екен. Ал әзірге тұрғын үйдің жағдайына жауапты компания өкілдері полиция бөлімінен араша сұрап отыр. Қарағанды облысында ата-аналардың балаларына екпе жасатудан бас тартуынан туберкулез ауруына шалдыққан бүлдіршіндердің саны артқан. Жыл басынан аймағымызда 3 бүлдіршін алдын алу шарасы жасалмағандықтан өкпе дертіне шалдықты. Бұл жайында облысы денсаулық сақтау басқармасында өткен жиын барысында аймағымыздың бас дәрігері Ержан Нұрлыбаев мәлімдеді. Қарағанды облысының денсаулық сақтау басқармасы басшысының айтуынша, аймағымызда вакцинациялау қажеттілігі туралы түсіндірме жұмыстары қарқынды түрде өткізіліп тұрады. Дегенмен әлеуметтік желілерде екпеден бас тартуды насихаттайтын кері ақпараттар көптеп кездеседі. Болашақта вакцинаның қауіптілігі туралы жалған мәлімет таратқандарды жауапқа тартып, жазалау шараларын қарастырып жатырмыз, дейді облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев. Қазіргі таңда ата-аналардың вакцинадан бас тартуының екі себебі бар. Біріншіден, егер баланың денсаулығына байланысты екпе жасата алмаса, онда біз ол бүлдіршінді тексеруге аламыз. Ал екінші себебі әлеуметтік желілерде тексерілмеген ақпараттардың жиі таралуынан болып отыр. Негізсіз мәліметтің алдын алу үшін біз халықпен түсіндіру жұмыстарын жиі ұйымдастырып отырамыз. Осыдан 2 жыл бұрын шаһарымыздың тұрғыны Екатеринаның отбасында көптен күткен тұңғыш сәби дүниеге келді. Вакцина қабылдамаған бүлдіршін туберкулез ауруына шалдыққан. Мұның себебін баланың анасы әлеуметтік желілердегі кері тартпа үгіт-насихатпен байланыстырып отыр. Қазіргі таңда Екатеринаның сәбиі ем қабылдауда. Өкініштен өзі көртенген ана барша халыққа екпе жасатудан бас тартпауға кеңес береді. Когда мой ребенок родился, мы отказались от прививок. Мен жүкті кезімде вакцинацияның зиянды жақтары туралы ақпараттарды интернет желілерінен көп оқыдым. Сол себепті де сәбиім дүниеге келгеннен соң біз екпе жасаудан бас тарттық. Балам қазір 2 жаста. Дер кезінде екпеден бас тартқаным үшін өкінемін. Ал ата-аналарға вакцинациядан қорықпаңыздар. Уақытында екпе жасататын дұрыс деген кеңес беремін. Балаларға екпе егу жұмыстары ата-ананың келісімі негізінде жүзеге асады. Аймағымызда соңғы 4 жылда 8 туберкулез ауруымен шалдыққан балалар тіркелген. Қазіргі таңда оның біреуі мүгедек, біреуіне ота жасалған, үшеуі аурудан айыққан, ал қалған үшеуі ем қабылдауда. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Аймағымызда қасиетті орындар жетерлік. Бүгінде Сакралды Қазақстан бағдарламасына облысымыздан республикалық деңгейдегі 19 нысан ұсынылған. Алайда осынау киелі мекендерді қасиетті Қазақстан ғылыми зерттеу орталығының ғалымдары қарастырып бекітуі тиіс. Бұл белгіленген тізімде кешендер мен жекелеген қасиетті орындар да бар. Қарағандыға қасиетті Қазақстан ғылыми зерттеу орталығының директоры Берік Әбдіғали мен орталықтың ғалымдары келді. Олар жергілікті мамандарымен кездесіп, жиын өткізді. Бұған дейін аталмыш бағдарламаға облыстан 8 киелі мекен енгізілген. Енді қасиетті Қазақстан бағдарламасына аймағымыздан республикалық деңгейде жалпы 19, облыстық деңгейде 53 киелі мекен ұсынылып отыр. Бүгінде республикалық қасиетті орындардың жобасы белгіленіп, облыстық деңгейде киелі мекендер анықталуда. Егер бұл орындарды сараптамалық комиссия лайықты деп тапса, ары қарайғы жұмыстар жалғасады. Жалпы нақтылап санасақ, жалпы ұлттық бізді 160-қа жуы. Қасиетті орындармен кешен дейміз. Кешен дегенге бірнеше жер бірақ кіреді. Мысалы, Маңғыстау жерасты мешіттері ол 8 мысалы. Оны біз бір дейміз. Әзірет Сұлтан мазарын қасында бірнеше объектілер оны бір цифрмен кіргіземіз. Сондықтан кешен деп атаймыз. Елімізде қасиетті орындары белгілегенде 5 бөлікке бөлінген. Олар табиғат ғажайыптары, археологиялық және тарихи орындар, діни ерекше мекендер мен саяси қасиетті аймақтар. Қасиетті Қазақстан бағдарламасы аясында бұл аймақтарға 5 жыл бойы экспедициялық зерттеу жұмыстары жүргізіліп, киелі мекендер анықталады. Қасиетті орындарды зерттеу анықтау жұмыстары жергілікті ғалымдардың араласуымен жүзеге асады. Қасиетті Қазақстан бағдарламасы шеңберінде электронды мобильді карта жасалады. Онда сол киелі мекендердің аңыз әңгімелері қоса жарияланады. Бұл карта туризмді дамытудың бірден бір жолы және аңыздар арқылы жас ұрпақты рухани патриоттыққа тәрбиелеуде жүзеге асырылмақ. Қасиетті Қазақстан бағдарламасы Берік Әбдіғалидің айтуынша мәдени әлеуметтік жоба. Келесі жылы Ұлытауда осынау қасиетті мекендер бойынша туристік жоба басталады. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасы әліпбиімізді кириллицадан латын әліпбиіне көшіру жарлығына қол қойды. Президенттің тапсырмасы негізінде облыстық жастар саясаты басқармасы латын графикасы бойынша сайтты қолданысқа енгізді. Жаңа сайт жастарға қажетті ақпараттармен қамтылатын болады. Облыстық жастар саясат жөніндегі басқарма латын графикасы бойынша жастар 09 кезет сайтын қолданысқа енгізіп, тұсаукесерін өткізді. Бұл сайт таза латын әліпбиінде жасалғанмен арнайы тетіктері арқылы кириллицаға да аударуға болады. Сайт енді жасалғанмен жаңа әліпбидің негізінде арнайы белгіленген жобасы, емлесі, қажетті технологиясы енгізілгенше сол көшпен бірге ілесіп өзгеріп отырады, дейді басқарма басшысы Мирас Құттыбай. Бұл енді ақпараттық насихат сайты болғандықтан көбінесе жаңалықтарға, мақалаларға және өзекті мәселелерге көп көңіл бөлінетін болады. Әрі қарай енді латын әліпбиін жастар арасында кеңінен насихаттау үшін бүгінгі таңда жастар арасында үлкен жаңа кездесулер осындай сайт арқылы насихат жұмыстарын жүргізетін боламыз. Облыстық тілдерді дамыту басқармасы басшысының пікірінше, аймағымызда 2000-нан астам тіл маманы бар. Оның 800-дейі осы латын әліпбиімен етене таныс. Бүгінде жаңа әліпбидің нұсқасы ұсынылғанымен, болашақта сала мамандарының көпшіліктің пікірлері ескерілуі тиіс. Оған қоса әліпбидің жазылу, оқылу, басқа да заңдылықтары жасалу қажет. Сондай-ақ мамандарды дайындау көпшілікті оқыту үрдісі барлығы да кезең-кезеңмен жалғасады. Латын әліпбиінде жасалған сайтта сол кезеңдерге өтудің алғашқы баспалдағы болмақ. Ең бірінші кезекте әрине келесі жылдан бастап біз оқулықтарды реттеу, одан кейін біздің жаңа тіл мамандарын оқытып алу істерін қолға алмақшымыз. Барлығын енді облыс орталығына бірдей шақырып алу мүмкін емес, сондықтан біз онлайн режимде оқыту деген сондай жаңалық жобаларды өз басқармада қарастырып жатырмыз. Содан кейінгі ең бірінші кезекте мынау мемлекеттік қызметшілерді және мемлекеттік қызмет көрсету мекемелердегі мынау қызметкерлерді оқыту мәселелері қолға алынатын болады. Сайт жасаушылардың пікірінше, бұл бастама әзірге республикада алғаш рет жасалып отыр. Онда жастарды жаман әдеттерден алдын алуға, ізгі қасиеттерге тәрбиелеу мақсатында республикалық деңгейде жаңалықтар мен танымдық дүниелер салынады. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Президент тамыздың 26-сында әліпбиімізді кириллицадан латын әліпбиіне көшіру жарлығына қол қойды. Бұған деген ұсынылған әліпби нұсқалары көпшіліктің талқысына түскен еді. Биыл Нұрсұлтан Әбішұлы жарлығы аясында алғашқы жұмыстар басталмақ. Ғалымдардың пікірінше латын графикасын қабылдау еліміздің саяси экономикалық жағдайына жағымды өзгеріс әкеледі.
Бүгінде әліпбидің негізі дайырланды. Дегенмен әліпбиді дайындаудан бастап тіл заңдылықтары мен компьютерлік технологиясын жасауда орасан еңбек. Оған қоса осы графика бойынша білім бағдарламасы мен мамандарды дайындау, көпшілікті оқыту, іс қағаздары мен әдебиеттерімізді көшіру сияқты нақты қолданысқа көшкенімізше қыруар жұмыс атқару керек. Сондықтан жаңа әліпбиді жаппай қолданысқа енгізу шарасы кезең-кезеңімен 2025 жылға дейін жалғасады. Жалпы осы жоба жаман емес, жақсы. Осы нұсқасы қазіргі ұсынылып отырған, бірақ жаңа айтып отырмын ғой, кейбір өзгерістер енгізілсе, өзіміздің ең бастысы бұл емле ережесіне сәйкес болу керек қой. Өзі әліпби, емле ережесі, жаңа дыбыстық сипаты барлығы бұжет, бұ жерде ең бастысы сақталғандығы, алдындағы нұсқамен салыстырғанда бір дыбыс, бір әріп деген принцип сақталған. Сол көңілімізге қонымды болып отыр. Ал нөмірі 93-ші гимназияда онлайн режимінде облыстық ата-аналар жиналысы өтті. Аталмыш жиында салауатты өмір салтын қалыптастыру, ұлттық бірыңғай тестілеудің жаңа форматы туралы, бала мен даудамайды шешу жолдары және сыбайлас жемқорлыққа қарсы әрекет ету бойынша өзекті мәселелер талқыланды. Жиналысқа ұстаздар, ата-аналар, мектеп басшылары мен білім басқармасының мамандары қатысты. Берік Жарылқасынұлының екі баласы да номер 93-ші гимназияда оқиды. Мұндай онлайн режимдегі жиналысқа бірінші рет қатысып отырмын дейді. Білім берудегі жаңа жаңалықтар туралы біраз мәлімет алатына сенімді. Енді бұнда енді шынымды айтсам, бірінші рет қатысайын деп тұрмын онлайн режим облыстық жағдайда. Енді тек қана айтатыным, енді бұл жерде енді үлкен бір сұрақтар көтерілейін деп тұр. Ол енді салауатты өмір салты туралы. Ұлттық бірыңғай тестінің жаңа форматы жайлы, және де мына баламен мәселе туындаса, оның қандай шешу жолдары бар, соны да айтылайын деп жатыр. Оның бәрі өте маңызды бізге ата-аналарға әрине. Сондықтан енді тек қана ризалығымды ғана білдіре аламын, бұндай жиналыстар енді әрқашан өтіп тұрса да бізге өте үлкен пайдасы мол болады деп ойлаймын. Жалпы онлайн режимдегі жиналыстың бір ерекшелігі ата-аналар көкелерінде жүрген сұрақтарына толыққанды жауап алады. Сонымен қатар мектепте болып жатқан өзгерістер жайында және білім берудегі жаңа жаңалықтар туралы біліп танысады. Нұр Отан партиясы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Қадиша Базарбайқызының сөзінше, мұндай жиналыстардың тиімділігі жоғары. Себебі бейне конференция арқылы ата-ана білім басқармасымен қатар барлық деңгейдегі депутаттарға сұрақ қойып өз ұсыныстарын білдіруге мүмкіндік бар. Такая форма она позволяет. Мұндай жұмыс түрі біздің білімімізді жоғары деңгейге көтеруге мүмкіндік беретініне сенемін. Мен басқа облыстарда айтпаймын, Қарағанды облысын айтқанда мүмкіндік зор. Қазірдің өзінде бұл дәстүрге айналды және болашақта бұл жұмыс түрі әрі қарай дамитынына үміттенемін. Сондай-ақ мектептегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыстарын күшейтуді қолға алу мәселелері де айтылды. Оған қоса арнайы мысалдар да келтірілді. Ата-аналар қаралған әр мәселеге бейқам қарамайтынын, бұл проблема үнемі назарда ұсталу керектігін айтып, өз пікірлерін білдірді. Айжарқын Сейсен, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық ұйымдардың мәліметінше, соңғы 10 жыл Қазақстан жасөспірімдер арасында өз-өзіне қол жұмсау мәселесі бойынша әлемдегі көшбасшы елдердің қатарында. Балалардың мұндай әрекетке баруына не себеп? Бұл жайында мектеп мұғалімдер және облыстық білім бөлімі психологтардың қатысуымен өткен конференцияда талқыланды. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының мәлімдеуінше, өз еркімен нөмірмен қоштасқан балалар мен жасөспірімдердің психологиялық портреті жасап шығарылады. Арнайы жүргізілген зерттеу жұмыстары нәтижесінде балалардың 70%-ның психологиялық денсаулықтары дұрыс, 25%-ы қоғамға жат мінез құлық тобынан, ал қалған 5%-ы суицидтікке тәуелді екендігі анықталды. 2016-2019 жылдарға арналған денсаулық мемлекеттік бағдарламасы аясында салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының тапсырмасына сәйкес Жаскен жеке қоры конференция өткізді. Бұл шара психологтардың бүлдіршіндермен, балалармен және жасөспірімдермен жұмыс істеу барысында біліктілігін арттыру мақсатында ұйымдастырылды. Көп жағдайда 14-17 жас аралығындағы жасөспірімдер өздеріне қол жұмсамақ болады, дейді салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары. Мұның себептерін отбасының хал-ауқаты мен және ауылдық мекендердегі мәселелермен байланыстырып отыр. Салауатты өмір салтын насихаттау және кәмелетке толмағандар арасында суицидтік мінез құлықтың алдын алу. Дәл осы тақырып төңірегінде облыстық психологтар конференциясы өтті. Жиынға қатысушылар бұл шара психологтарға жасөспірімдердің өзіне қол жұмсауының ерте кезеңін анықтауға көмектесетініне сенімді.
Айдана Неспай, Дастан Жанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Қазан күні Шахтер футбол клубының тағдыры тендерде шешілді. Клуб сенімді басқару үлгісіне ауысты және 5 жылдан кейін 380 миллион теңгеге жекеменшік қолға өту мүмкін. Жергілікті қоғамдық бірлестік клубтың сенімді басқарушысы болады. Бірқатар өзгерістерді басынан өткізген Шахтер биылғы маусымдағы өз алаңындағы соңғы ойында қостанайлық тобылмен 1-1 есебімен тең түсті. Кездесудің алғашқы минуттарында ойын алаңындағы жағдай тең болды. Дегенмен тобыл бірінші болып есепте алдыға шықты. Қостанайлық ұжымның жартылай қорғаушысы оң жақ қапталдағы өзінің әріптесі Жаслан Молдақараевқа дәл пас шығарды. Алғашқы соққыны кері қайтарған Игорь Шацкий қайта бағытталған допты қақпасына өткізіп алды. Есеп 0-1 болды. Осылайша тобыл ойыншылары үш ұпайдан үмітті екендіктерін көрсетті. Кездесудің екінші бөлігінде кеншілердің бас жаттықтырушысы алаңға Айдос Таттыбаевты шығарды. Ал ойынның 79-шы минутында жерлестерімізге 11 метрлік айып добын орындау мүмкіндігі пайда болды. Стандартты жағдайды сәтті орындаған Милан Стоянович есепті теңестірді. Қарағандылық команданың биылғы маусымдағы соңғы кездесуі 5-ші қараша күні өтеді. Премьер-лигадағы ақтық ойында жерлестеріміз Павлодар қаласында жергілікті Ертіспен күш сынасатын болады. Бүгінде Шахтер футбол клубы қоғамдық бірлестік сатып алса, Сарыарқа хоккей клубы әзірге облыстық спорт басқармасының қарамағында. Хоккей клубына тендер жарияланғанымен әзірге ешкім қызығушылық танытпаған. Келесі сатылым қарашаның 17-сінде өткізіледі. Ал қарағандылық хоккейшілер сапардағы кезекті ойынын аяқтады. Жерлестеріміз Самара қаласында ЦСКА ВВС клубының ойыншыларын 4-1 есебімен жеңіп қайтты. Сарыарқа ойыншылары кездесудің алғашқы минутында-ақ есеп ашты. Глеб Евдокимов Сергей Топольдің шығарып берген пасын пайдаланып, алғашқы шайбаны қарсыластар қақпасына енгізді. Жерлестеріміз хоккей алаңын өз еркіне бағындырып, жергілікті халыққа шебер ойын үлгісін көрсетті. Үзілістен соң қарағандылықтардың шабуылы үдей түсті. 17-ші минутта Валерий Поляков екінші голды салып, қарсыластардың мысын басып тастады. Үзілістен кейінгі ойында екінші кезеңнің ортасында Сарыарқа клубының ойыншылары алдыңғы трюкті қайталап, самаралықтардың қақпасына тағы да гол салды. Ал екінші кезеңнен кейін есеп 4-0-ге бірақ жетті. Қарағандылықтар ойын басталғаннан 50 минут бойы шабуылда жүріп, қақпаға қарауды мүлдем ұмытып кетті. Ал самаралықтар осы мезетті пайдаланып, жерлестеріміздің ашық қалған қақпасына бір шайба салды. Ойын барысы 4-1-мен аяқталды. Сарыарқа турнирлік кестеде 4-ші орынға көтерілді. Қарағандылық ойыншылар бұл маусымда 18 кездесу өткізіп, 35 ұпай иеленген. Келесі матч өтетін қарашаның үшінде қарағандылық ұжым өз алаңында Воронеждік Боран клубымен кездеспек. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Ардақтағы апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.